Қуанышты хабар. Мегаполисте коронавирус індетін жұқтырған екі науқас айығып, үйіне қайтарылды. Осыған байланысты тәуелсіздікке 20 жыл тұрғын алабына қойылған блок-бекет ашылды. Ал елдің амандығын тілеп, сырқаттанған азаматтарға күні-түні қызмет көрсетіп жүрген ақ халаттылар үстемақыға қол жеткізді. Осылай деген Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Ербол Садыр вирустың алдын алу бойынша атқарылып жатқан соңғы жаңалықтармен бөлісті. Қала тұрғындары, құрметті теледидар көрермендері, өздеріңізге белгілі, осы коронавирус инфекциясына байланысты қалада ауқымды шаралар жүргізіліп келе жатыр. Алайда дегенменен осы бүгінгі күні коронавирусқа тіркелгендердің жағдайы 31 азаматты құрады. Эпидемиологиялық ауысымда мониторингте барлығы 1377 азамат болды. Олардың қазір мерзімі бітіп алынғаны 641 бақылаудан алынған. 736-сы қазіргі кезде әлі күнге дейін мониторингте отыр. Оның ішінде санаттар бойынша басқа шетелден келген азаматтар бойынша 314-і қазір бақылауда тұр. Ошақтар бойынша 422-сі бақылауда тұр. Енді осы барлық азаматтардың жас деңгейіне келетін болсақ, 3 жасқа дейінгі 3 азамат, 3 жастан 18 жасқа дейін 6 азамат, 18 жастан 55 жасқа дейін 19 азамат, 55 жастан асқан азаматтардың саны 3. Қазіргі таңда қалада 11 ошақ тіркеліп, ол жерлерге арнайы бекеттер орнатылған. Дендеген дерттің алдын алып, вирусты жою мақсатында қала ішіне толықтай залалсыздандыру жұмыстары жүргізілген. Алайда мегаполисте тіркелген 31 науқастың біреуі қайтыс болса, екеуі жазылып шыққан. Ал екі азамат әзірге жансақтау бөлімінде жатса, қалған 26-сының жағдайы қалыпты, дейді мамандар. Тәуелсіздік 20 елді мекенінен бірінші ошақ бойынша екі отбасы мүшелері осы бізде жұқпалы аурулар ауруханасында емделді. Біз тәртіпке сәйкес ол емдеу шараларының бәрін медициналық хаттамаға сәйкес жүргізілді. Бүгінгі күні ол азаматтардың барлығының жағдайы жақсы. Екеуі де осы дерттен айығып, бүгінгі күні кешегі күні алынған сыныптамалардың қорытындысы бойынша оларда коронавирусқа теріс қорытынды шықты. Соған байланысты біз енді осы екі азаматты емделіп шығуына байланысты бүгін үйіне жібереміз. Отбасының қалған үш азаматы, олардың барлығы больницада тағы 14 күнге жататын болады. Өйткені ол азаматтың інісінен коронавирус анықталған, соған байланысты әкесі, қарындасы, олардың барлығы 14 күндік әлде де осы ауруханада жатып ем қабылдайтын болады. Қалған 28 науқастың жағдайы тұрақты, олардың барлығына қолданыста хаттамаға сәйкес тиісті емдеу шаралары жүргізіліп жатыр. Және сонымен қатар бізде Түркістан облысынан келген екі азамат, екі науқас Түркістан облысынан ауыстырылып, осы біздің жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылған. Олардың біреуі 48 жастағы азамат, екіншісі 60 жастағы азамат. Қазір бүгінгі күні олардың жағдайы тұрақты, жақсару динамикасы байқалып жатыр. Жалпы тәуелсіздік 20 елді мекенінде 3118 азамат сол жерде бар. Осы 14 күннің ішінде ол азаматтар бойынша тұрақты арнайы бақылау жұмыстары жүргізіліп отырды. Барлығы оның ішінде балалар 1238 бала. Осы карантин кезінде ешқандай азаматтардан дене қызуы, басқа да коронавирусқа қатысты дене қызуы, тамағының жаңағы ауруы, қабынуы деген сияқты. Сондай аурулар бойынша ешқандай өтініштер келіп түскен жоқ. Бізде арнай емхана бекітілді. Емханалық дәрігерлер күнделікті олармен телефон арқылы хабарласып, тәртіпке сәйкес осыны бақылауда ұстап отырды.
Енді бүгін енді сондағы азаматтың жаңағы айығып шығуына байланысты тәуелсіздік 20 елді мекеніндегі блок бекеттердің алып тасталады. Блок бекеттер енді ол тәуелсіздік 20 елді мекені ол жалпы қалалық карантинге кіреді. Бұрын өздеріңіз білетін болсаңыздар, ең бірінші біз жаңа осы тәуелсіздік 20 елді мекенінде ең бірінші карантинді енгізген болатынбыз. Қазір ол жерде жаңағы карантин бүкіл қала бойынша болғаннан кейін жалпы қалалық карантинге кіреді. Ол жердегі бекеттерді, блок бекеттерді алып тастаймыз. Одан кейін ол жерде бірақ Жұмабаев көшесі жаңағы коронавирус тіркелген отбасы бойынша көше, ол барлық отбасы мүшелері сауығып шыққанша осы карантинде қалады. Қаладағы эпидемиологиялық жағдай бүгінгі күні тұрақты. Тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің, қала әкімдігінің және Шымкент қаласы денсаулық сақтау басқармасының тікелей бақылауында қазір тиісті алгоритмге сәйкес жұмыстардың барлығы атқарылып жатыр. Ал одан кейін өздеріңіз білесіздер, президенттің жарлығына сәйкес осы медициналық салаларда осы өте қауіпті ошақтарда жұмыс істеп жүрген біздегі дәрігерлерге, медбикелерге, одан кейін сондағы кіші медициналық қызметкерлерге осы арнайы жалақысын үстемақы төлеу жөнінде арнайы тапсырма болған. Соған байланысты қазір кешеден бастап төлеу жұмыстары басталды. Бүгінгі күні біздің Шымкент қаласы бойынша бірінші категорияда өте қауіпті деңгейде жұмыс істейтін 24 азаматқа 8-де 7 миллион теңге. Одан кейін екінші категориядағы қауіпті жағдайда жұмыс жасайтын 845 дәрігерлер менен фельдшерлерге, медбикелерге 845 азаматқа 258 миллион 300 мың теңге. Одан кейін үшінші деңгейдегі қауіпсіздік жағдайында жұмыс істейтін 421 біздің медициналық ұйымдардың қызметкерлеріне 51 миллион 300 мың теңге ақша төленді. Бұған негізінен кіретін азаматтар, бұлар бізде жұқпалы аурулар ауруханасында жұмыс істейтін, сондағы тікелей осы инфекцияға байланысты бөлімдер. Одан кейін біздегі провизорлық стационарларда жұмыс істейтін азаматтар, жедел жәрдем мекемесінде қызмет жасайтын азаматтар, одан кейін карантиндік стационарларда жұмыс жасайтын азаматтар, одан кейін осы жағдайға байланысты емханаларда тиісті осыған тікелей жұмыс істейтін азаматтар кіреді. Қазіргі кезде бұл азаматтардың барлығына тиісті төлемдердің бәрі төленді. Осы төтенше жағдайға байланысты күнделікті әр шақыртуға өзіміз противочумный костюм бар ғой, бірінші типті костюммен бірге азаннан кешке дейін 24 сағат сол формада барлық вызовқа, шақыртуларға сол вызовта қызмет жасап көрсетіп жүрміз. Болып жатқан жағдайға байланысты мемлекетімізге, басшыларымызға үлкен рахмет айтамыз. Осы қызметімізді бағалып бізге үстемақы ақша бергенде барлығымыз 100%-ға алдық деп ойлаймыз. Одан кейін қазіргі кезде өздеріңіз білесіздер, біздің осы ақ халатты абзал жандар күндіз түні жұмыс жасап жатыр осы бүгінгі жағдайда. Соған байланысты арнайы осы біздегі жұқпалы аурулар ауруханасында істейтін қызметкерлерге, одан кейін осыған байланысты тікелей осы жұмыспен айналысып жүрген қызметкерлерге біз арнайы қонақ үй дайындап бердік. Ол азаматтардың барлығы енді сол қауіпті жерде істегеннен кейін отбасын сақтау үшін олардың барлығы үйлеріне барып қайтуға өздері жаңағы
бізге ұсыныс айтып атыр. Соған сәйкес біз арнайы 100 орындық қонақ үйді әкімшіліктің тарапынан дайындадып, ол азаматтардың барлығы сол жерде жатып, сол қонақ үйде тұрып, содан өзінің жұмысына барып келіп жұмыс жасап атыр. Әкімшілік тарапынан бұған барлық жаңағы жүруіне байланысты автокөлікпенен, одан кейін сол жерде арнайы тамағыменен, жататын орнымен, барлық жағдайыменен қамтамасыз етілген.